Сәлем, кішкентай достар! Бүгін біз сендермен пазл ойыншықтары арқылы жемістермен танысамыз. Дайынсыңдар ма? Олай болса, бастайық. Бұл жемістің аты алма, алма. Ал бұл жеміс банан деп аталады, банан. Ал келесі жемісіміз ананас, ананас. Ал сен ананасты жақсы көресің бе? Ал бұл жүзім деп аталады, жүзім. Ал бұл құлпынай, құлпынай. Құлпынай сондай тәтті. Бұл мандарин, мандарин. Келесі жемісіміз киви. Бұл киви. Ал соңғы жемісіміздің аты шие, шие деп аталады. Сен шие жеп көрдің бе? Кішкентай достар, барлығын бірге қайталайықшы: ананас, банан, құлпынай, мандарин, жүзім, киви, алма, шие. Келесі кездескенше, кішкентай достар! Арнаға жазылуды ұмытпаңдар.